3 жыл бұрын жоспарланған Қарағанды-Теміртау бағытындағы тас жол құрылысын толығымен аяқтау тағы бір жылға шегерілуі мүмкін. Облыстық маңыздағы жол торабы тек 2018 жылы толық аяқталады деп күтілуде. Тұралап қалған жол құрылысы жайлы толығырақ келесі бейнематериалдан көре аласыздар. Қарағанды мен Теміртау аралығын жалғап тұрған тас жол жоспар бойынша ағымдағы жылдың 1 желтоқсанында пайдалануға берілуі тиіс болған. Бірақ мердігер компания өкілдері бұл уақыт аралығында құрылысты аяқтау мүмкін емес дейді. Біз салып жатқан жолды салу технологиясы бойынша төселген материалдар біршама уақыт тұру керек. Бастапқыда 3 жыл деген асығыс жасайтын болсақ, келер жылға дейін жол құртыла бастайды. Мердігер компания мамандары уақыттың аздығымен қоса жол өтетін кейбір жер телімдеріне қатысты бірқатар мәселелердің туындағанын айтады. Біз салып жатқан жол кесіп өтетін кейбір жер телімдері қазавтожолдың иелігіне өтпеген. Бұл жерлер орман шаруашылығына қарай. Ол жерлерді алу үшін де көп жұмыстар атқарылу керек. Оның қашан аяқталары да белгісіз. Уақыттың тығыздығымен басқа да кедергілерге қарамастан мердігер компания жолдағы қозғалысты жыл аяғына дейін қалыпқа келтіреміз деп отыр. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды-Теміртау тас жолын күрделі жөндеуден өткізу 2014 жылы мақұлданып, құрылыс жұмыстары 2017 жылы аяқталуы тиіс. 4 ай бұрын құрылысы басталған жолдың қазіргі таңда жартысына жуығы аяқталған. Маңызды жол торабының құрылысында қазір Сейсер Дәулет Дорыстрой компаниялары мен Рязанов атындағы көпір салушы 25-ші жасақ жұмыс жасауда, ал күніне 20 мыңнан аса көлік өтетін бұл аумақтағы жол құрылысының аяқталу мерзімін шенеуніктер мен мердігер компания өкілдері нақты айта алмады. Осы ақпаратты дайындалу барысында біз Қазавтожол акционерлік қоғамының Қарағанды облыстық филиалына жол құрылысына қатысты сұраныс хат жолдаған болатынбыз. Ресми жауап алғаннан кейін қажетті ақпаратты міндетті түрде жариялайтын боламыз. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.